Арма көрімен эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін мен Азамат Абылқайыр, сурдудармада Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Тәжікстан Республикасына мемлекеттік сапары басталды. Тәжікстан лидері Имамали Рахмонов президент резиденциясының алдында салтанатты қарсы алу шарасын өткізіп, қазақ басшысы мен делегациясына үлкен құрмет көрсетті. Тәжікстан мен Қазақстан қарым-қатынасы сенімді стратегиялық серіктестіктен одақтастыққа ойысқан тарихи сапар турасында. Әріптесім Берік Дүйсенбай баяндасын. 2015-жылы халықаралық DazzleNet порталы сәулет және стиль тұрғысынан алғанда әлемдегі ең үздік президент сарайларының рейтингісін жариялаған болатын. Вашингтондағы Ақ үй жеңімпаз деп танылса, екінші үздік сарай осы. Бұл Душанбедегі Қасри Миллат, яғни ұлт сарайы. Тәжікстан Республикасының президенті Эмомали Рахмонның резиденциясы. Қазақ елінің басшысы Қасым Жомарт Тоқаевты қарсы алу шарасының аса жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын мұндағы сән салтанат айғақтап тұр. Эмомали Рахмон мен Қасым Жомарт Тоқаев мінген лимузин Қасри Миллат сарайының алдына келіп тоқтады. Салтанатты күзет қарауылда тік тұрып құрмет көрсеткен соң екелдің әнұрандар ойнады. Гимн орындалып жатқанда зеңбіректерден 21 рет оқ атылды. Бұл айрықша ілтипаттың белгісі. Мұнан соң, дипломатия дәстүріне сай мемлекет басшылары екелдің үкімет делегацияларымен амандасып хал сұрасты. Резиденцияның алдынан күзет қарауылының шеруі өтіп, президенттер мен делегаттар да оларға өз ілтипатын білдірді. Салтанатты қабылдау рәсімінен соң президенттер ағзалға өтіп, шағын құрамда екі жақты кездесу өткізді. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, Тәжікстанға қош келдіңіз. Елімізге мемлекеттік сапармен келгеніңізге қуаныштымыз. Бұл сапар екі жақты қарым-қатынасымызға тың серпін беретініне сенімдімін. Саяси, сауда, экономикалық, мәдени, гуманитарлық және қауіпсіздік салаларындағы ықпалдастығымыз қарқынды дамып келеді. Сізбен екі ел ынтымақтастығының қазіргі жай-күйі мен перспективасын, сондай халықаралық және аймақтық күн тәртібіндегі мәселелерді талқылауға әзірмін. Ең алдымен ежелгі тәжік жеріне табаным тиген сәттен бастап көрсеткен сый құрметіңіз бен қонақжайлық көңіліңіз үшін шын жүректен ризашылығымды білдіремін. Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы қарым-қатынас барлық бағытта қарқынды дамып келеді. Біз сенімді одақтас елдерміз. Қазақстан тарапы Тәжікстанның қазақ халқына деген тілеулес ниетін жоғары бағалайды. Бірақ мұнымен тоқтап қалуға болмайды. Біз алға қарай жылжуымыз керек. Бұл сапар ынтымақтастығымызды дамытуға тың серпін беруді көздейді. Келіссөз барысында сауда экономикалық, көлік транзиттік, энергетикалық, мәдени гуманитарлық ынтымақтастық, сондай-ақ цифрландыру, ауыл шаруашылығы мен су ресурстары саласындағы ықпалдастық мәселелер талқыланды. Бұдан бөлек Қазақстан мен Тәжікстан экономикасын дамытуға тың серпін беретін инвестициялық жобаларды іске асырудың келешегі қарастырылды. Электрондық үкімет саласындағы ынтымақтастық әсіресе тәжік ел үшін өзекті. Президенттерге биыл екі ел интернет ресурстарының бірыңғай платформасы мен Smart Bridge жүйелері Тәжікстан серверлерінде сәтті орналастырған жөнінде баяндалды. Қазір Тәжікстанның мемлекеттік органдарына арналған сайттарды әзірлеу жұмыстары қолға алынып, IT шешімдерді интеграциялау ісі егжей-тегжейлі пысықталып жатыр. Біздің IT специалистарымыз келіп, осы егов платформаны енгізіп, жаңағы тиімді жұмыс жасау үшін. Екіншіден, жаңағы финтех компаниялар, қазақстандықтар және тәжіктер сол IT-хабқа келіп, және біздің нарыққа шыға алады. Біздің финтех компаниялар осы Тәжікстан нарығына шығады. Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы дипломатиялық қатынас 1993 жылы қаңтардан басталды. 2015 жылы қыркүйекте стратегиялық серіктестік туралы келісімге, ал былтыр мамыр айында одақтастық өзара іс-қимыл туралы декларацияға қол қойылды. Тәжік сарапшылары екі ел арасындағы алыс-беріс бірінші кезекте бауырластық рухта дамып келе жатқанын атап өтуде. Тәжікстанда азаматтық соғыс болған кезде Қазақстанның арқасында ғана азық-түлік қауіпсіздігін сақтай алдық. Гуманитарлық көмек, астық, тамақ өнімдері үздіксіз келіп жатты. Қазақ бауырларын Тәжікстанда аштан қалдырмаймыз деген сөзін біздегі ауылдардың барлығы әлі күнге дейін ұмытқан жоқ. Елімізде бейбітшілік орнағалы бері саяси және экономикалық реформаларды Қазақстан тәжірибесіне қарап іске асырып келеміз. Қазір цифрландыруға бет бұрдық. Тағы сіздердің тәжірибелеріңіз бен көмектеріңіздің арқасында. У нас очень много минералов. Бізде
минералдар өте көп. Қазақстандық инвесторлар осы жақта оны игеріп, өндіріп жатыр. Жалпы біздің елде қазақ компаниялары өте көп. Бір қызығы, олар өздерін көп жарнамаламайды. Бірақ өте жемісті жұмыс істеп жатқандарын білеміз. Екі ел арасындағы алыс-беріске келсек, сыртқы істер министрлігі келтірген ресми сандар былай. Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы сауда айналым жыл басынан бергі 5 айда 465 миллион долларға жуықтаса, былтырғы жылы 1 миллиард доллардан асқан. 2023 жылы бізден 860 миллион долларға экспорт жасалды. Ол негізінен бидай, табиғи газ, алюминий оксидтері мен гидроксидтері. Бидай оны арпа, макарон өнімдері және цианид. Тәжігелінен былтыр 271 миллион долларға импорт жасалды. Ол мыс, қорғасын және цинк рудалары мен концентраттары, кептірілген жемістер, көкөніс түрлері. Аңдасақ алыс-берістің негізгі үлесі ауыл шаруашылығы бағытында. Біздің салалық ведомство басшысы қалыпты динамика барын атап өтті. Былтырғы жылы 504 миллион товароборот болған. Биыл жарты жылда алатын болсақ, товароборот 246 миллион доллар болды. 12% асты. Ішінде экспортты бөлек алатын болсақ, экспорт 22% өсті. Сондықтан бұл жерде дәнді дақылдар, азық дақылдары, майлы дақылдарды осы жаққа экспортқа жіберіп отырмыз. Оның ішінде бөлек алатын болса, тірмалды жіберіп отырмыз. Мал жарты жылдың ішінде 1630 мас мал жібердік. Мемлекеттердің басшылары ресми делегация мүшелерінің қатысуымен кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ-тәжік ынтымақтастығының жан-жақты дамып келе жатқанын атап өтті. Шын мәнінде алдыңғы кездесулер барысында қол жеткізілген уағдаластықтардың бәрі дәйекті түрде жүзеге асырылып жатыр және екі ел үкіметтерінің бақылауында тұр. Мұны өзім де қадағалап отырмын. Өткен айда премьер-министрлердің орынбасарлары деңгейінде үкіметаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиынға қатысушылар екі жақты ықпалдастық тетіктерін егжей-тегжейлі талқылады. Мақсатымыз өзара сауда-саттық көлемін 2 миллиард долларға жеткізу. Менің ойымша бұған елдеріміздің әлеуеті жетеді. Әлеует жетеді, оны оңтайлы іске асырмақ керек. Алқышар қалыптасқан тек қос президенттің қолыға жет. Тарихи сәт. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон одақтастық қатынастар туралы шартқа салтанат түрде қол қойды. Бұдан бөлек, қос мемлекеттің үкіметтік делегациялары арасында маңызды меморандумдарға қол қойылды. Тараптар құжат алмасып, қол алысты. Ол энергетика, мұнай-газ, ауыл шаруашылығы, цифрлық технологиялар, метрология сақты салалармен қатар өңіраралық ынтымақтастық мәселелерінде қамтиды. Жиыны 15 құжат. Қазақ президентінің сапарын тәжік тарапы тарихи деп бағалады. Бұдан түйгеніміз, Памир тауының баурайында пейілі кең, ықыласы ыстық, құшағы әрдайым ашық, бауырлас һәм одақтас ел бар екеніне тағы да көз жеткіздік. Берік Дүйсенбай, Әлібек Әлиев, Бақытбек Нұртай. Президент телерадио кешенінің көмегімен 24KZ. Тәжікстан, Душанбе. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон Қазақстанның Тәжікстандағы мәдениет күндеріне арналған салтанатта концертті тамашалады. Қоқи Борбат сарайында өткен гала-концертте қос елдің өнер майталмандары, соның ішінде Астана балет труппасы мен симфониялық оркестрі, Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрының хоры өнер көрсетті. Сахнада қос халықтың танымал музыкалық шығармалары мен әлемдік классика репертуарынан үзінділер орындалды. Сондай-ақ кеште Димаш Құдайберген, Айгүл Үлкенбаева секілді мәдениет қайраткерлері өнер көрсетті. Қазақстанның мәдениет күндері аясында Душанбе, Худжан және Бохтар қалаларында бірқатар маңызды іс-шара өтеді. Осы аптада Әбілқасым Фердаусы атындағы мәдениет және демалыс саябағында Қазақтың бас ақыны хәкім Абай Құнанбайұлының ескерткіш бюсті ашылды. Өзге де ақпар, шаруаларға жеңілдікпен қаржы беріледі. Бұл ретте мөлшерлеме бюджет қаражат емес, тауар жеткізушілер есебінен субсидияланады. Жоба оң нәтиже берсе, ауқымын кеңейту жоспарланып отыр. Бұл туралы премьер-министрдің төрағалығымен өткен Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің директорлар кеңесінің отырысында айтылды. Олжас Бектенов отандық тауар өндірушілерді қолдау құралдарының тиімділігін арттыруды тапсырды. Бәйтерек холдингі қаржыландыратын жобаларда 30% отандық тауарлар мен қызметтерді сатып алу туралы міндеттемелер қарастырылған. Үкімет басшысы бұл шекті көрсеткішті арттыру үшін қайта қарауды тапсырды. Әрбір жобаны талдап, мемлекетті қолдау алушыларға тек қана қазақстандық өндірістің жабдықтарын, материалдарын, басқа да тауарларын сатып алу бойынша міндеттемелер қою қажет деп атап өтті Олжас Бектенов. Ақмола облысының диқандары биыл 5 миллион тоннадан астам астық жинаудан үмітті, себебі егін бітік шыққан. Тек ауа райы шаруаларға қол байлау болып отыр. Облыс орталығында өткен агро жиында осы және өзге де бірқатар мәселе талқыланды. Жалпы биыл жергілікті диқандарға мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсетіледі, рет-ретімен әріптесіміз Абзал Азаматұлы айтады.
Алқалы жиын алдында облыс әкімі Марат Ахметжанов ветеринариялық станцияларға қызметтік 19 көліктің кілтін табыстады. Жаңа техника мал дәрігерлерінің жұмысын тиімді әрі жедел жасауға мүмкіндік береді. Біздің районда өте көп отгонный участоктер бар. Тау орманы арасы осындай внедорожник машинелер өте дұрыс. Осыдан 12 жыл бұрын алғанбыз машинелер, оның бәрі ескірді. Аудан бойынша 14 сельский округтер бар. 60 мыңнан астам қарамал, 70 мыңнан астам қой, 35 мың жылқы малы бар. Биыл да ақмолалық диқандарға оңай соқпас анық толасы жауған жауын шашын шаруаларға кедергі болып тұр. Осы ретте облыс әкімі әр ауданда арнайы штаб құрылып, үкіметтен қосымша қолдау көрсетілетінін жеткізді. Қосымша 20 мың тонна жаңағыдай мынау біздің жанармай беріліп отыр біздің облысқа. Жаңағы субсидия берешектерін беріп отыр. Және осы қойған талаптарды міне 5% жеңілдетілген лизингпен ауыл шаруашылық комбайндарын, тракторларды алуға қосымша 5 миллиард бөліп отыр тағы да. Қазірдің өзінде 260-тай техника алдық. Жаңа комбайндар астықты жинауға өзін жақсы 10 септігін тигізеді деп біз болжам жасап отырмыз. Жалпы көктемгі және күзгі дала жұмыстарына осы жылы 113 миллиард теңге бөлінді. Соның 46 миллиардтан астамы қайтарымсыз субсидия. Сондай-ақ шаруаларда жанармаймен қамтамасыз ету үшін үкіметтен 83 мың тонна арзандатылған дизель отыны да қарастырылып отыр. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Жалақысы жоғары азаматтар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына көбірек жарна төлеуі мүмкін. Заңға өзгеріс енгізу бастамасы ұсынылып отыр. Бұл туралы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басқарма төрағасы Әбілқайыр Ысқақов журналистермен өткен баспасөз конференциясында айтты. Басқарма төрағасының айтуынша, бүгінде азаматтар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға табысының 2% аударады, алайда бұл талап айлығы 850 мың теңгеден асатын тұрғындарға жүрмейді. Себебі жалақысы бұл сомадан артылғандардан жарна алынбайды. Мәселен, елімізде еңбек өтілі жоғары, еңбекақысы 1 миллион 200 мың теңгеден асатындар бар, алайда олар медициналық сақтандыру жарнасына осы 1 миллион 200 мың теңгенің 2% емес, 850 мың теңгенің 2% ғана төлейді. Заңға көзделген негізгі талап ол сіз айтқандай жаңа 850 мың теңгеге дейін мәмс жарналар төлемдер үстінен осы айлықтан төленбейді. Жалпы қазір министрлікте осы мәселе қарастырылып жатыр. Министрліктің тарапынан ұсыныс бар. Қорда өз есептерін берді. Болашақта егер оны басқа мемлекеттік органда қолдайтын болса, заңдық бастама ретінде осы ұсыныс енгізілетін болады. Қазақстандағы жылу энергетикасының дәуірі аяқталуға жақын. Осылайша біздің энергетикалық жүйеміз жаңа ірі өндірістік қуат көзін енгізуді қажет етеді. Сондай-ақ жаңғыртудың да уақыты келді. Бұл мәселені кешенді түрде шешу қажет дейді энергетиктер. Жаңа энергия көзін пайдалану бүкіл әлемдік тенденцияға да айналып бара жатқанын ұмытпау ләзім. Әлем назары атом энергетикасында. Ашық деректерге сәйкес 32 елде 415 атом электр станциясы жұмыс істейді. Олардың жалпы қуаты 375 гигаватт. Бұл барлық өндірілетін қуат күшінің 10%. Сонымен қатар 60-қа жуық атом энерго блоктары салынып жатыр. Сондықтан АЭС салу бастамасы нағыз уақытында жасалған ұсыныс дейді Қазақстанның ядролық орталығының бас директоры Эрлан Батырбеков. Атом электростанциясының құрылысы Қазақстан үшін қажет. Дұрыс шешім екенін атап өткім келеді. Біріншіден, атом электростанциялары бүгінде мемлекеттің энергияға деген қажеттілігін қамтамасыз ете алатын тұрақты, жоғары технологиялық, экологиялық таза қуат көздері. Бұл энергия кез келген экономикалық даму үшін өте қажет. Бізде электр энергиясының тапшылығы бар. Бүгінде энергияның негізгі көзі жылу электростанциялары. Олар кеңес одағы кезінде салынған және ескірген. Яғни Қазақстанның жылу энергетикасы дәуірі бүкіл әлемдегідей аяқталуға шақ қалды деуге болады. Біздің энергетикалық жүйеміз жаңа ірі жобаларға мұқтаж. Мұндай жобаларды іске асыруда қауіпсіздік бірінші орында. Атом энергетикасында жыл өткен сайын технология дамыды. Енді үшінші буындағы реакторлар қолданысқа енді. Қондырғылардың басты көрсеткіші ішкі қауіпсіздік. Олар бірнеше деңгейлі қорғаныс жүйесімен қамтылған. Қазақстанда да соңғы үлгідегі технологиялық реакторларды пайдалану ұсынылып отыр. Ол дегеніміз қысымдағы су реакторлары. Әлемде енді 400-ден астам реакторлық технологиялар бар. Оның 200-ден астамы жартысынан көбісі қысымдағы су реакторларына жатады. Бұған дейін бұл реакторларда апаттық
жағдай орын алмаған. Сол себепті Қазақстанға осы реакторды ұсынып отырмыз. Қазақстанға қаралып жатқан реакторлық технологиялар, ол 3 плюс буынды. Бұлар үлкен буынды реакторлар. Бұлардың референттілігі бар. Яғни басқа елдерде де бұл реакторлық технологиялар тәжірибеден өтіп кеткен, жұмыс істеп те тұр. 2050 жылы атом энергиясын өндіру үлесі 14%-ға жетеді. Мамандардың айтуынша, бұл экологияға жақсы әсерін тигізеді. Осындай станциялар өндіретін қуаттың 1 гигаватты, шамамен 6 миллион тонна көмір, 3 миллиард текше метрге жуық газды үнемдеуге мүмкіндік береді. Яғни жылына 800 мың тоннадан астам зиянды газдардың бөлінуіне тосқауыл болады. Хазиза Мұхамеджанова, Ақылбек Есімсейітов, 24 кезет. Атом электр станциясы демекші, ел тұрғындарының бір шамасы осы құрылысты қолдап отыр. Яғни мұны Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институты жасаған әлеуметтік сауалнамасы нәтижесі көрсетті. Сұрақ жауаптың іріктемелі жиынтық көлемі 1200 респондент тұрады. Оған Қазақстанның 17 облысы мен республикалық маңызы бар Астана, Алматы және Шымкент қалаларындағы 18 жастан асқан азаматтар қатысты. Зерттеулерге сәйкес тұрғындардың 53% АЭС құрылысын қолдаса, 32% ықтимал апаттар мен экологияға алаңдайды екен. Ал респонденттердің 14% өз таңдауы әлі жасаған жоқ. Сондай ақ референдум болса, қазақстандықтардың 42% оған қатысамын деген жауапты таңдаған, 16% қатысу мүмкіндігіне ие. Бір шамасы референдумға қатыспауды жоспарлаған, ал респонденттердің 6% жауап беруге қиналамын десе, шамамен 9% қатыспаймын деген. Хабарымыз жалғастырамыз. Алматылық өрт сөндірушілер жанар жағармай бекетіндегі жарылыстың алдын алды. Апат туралы хабарлама қалалық өрт сөндіру қызметіне кешкі сағат 16:48-де түскен. Оқиға орнына шұғыл жеткен құтқарушылар отқа оранған көлікті тез арада сөндірді. Алайда қызыл жалын газ құю құбырына ауысқан. Осы сәтте аға өрт сөндіруші Елдар Молдабаев газ резервуарының бұрамасын жауып үлгерді. Сөйтіп, отты сөндіріп, қауіптің бетін қайтарды. Зардап шеккендер жоқ деп хабарлады қалалық төтенше жағдай қызметінің баспасөз қызметі. Ал Петропавлда су тасқынан зардап шеккен отбасыларға арнап салынып жатқан Бірлік шағын ауданында әлі суағар желісі жоқ, жаңа үйлерге қоныстанған тұрғындар жаңбыр жауса балшық кешіп әлекке түсеміз деп шағымданды. Бұл мәселе сонымен қашан шешіледі? Бұқара мен биліктің пікірін аймақтағы әріптесіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Көрейік. Екатерина Малаткова көктемгі тасқыннан кейін Бірлік шағын ауданынан жаңа үй алды. Жайғасып болған соң қыстың қамына кірісіп, отын көмірге тапсырыс берген, бірақ артып әкелген жүк көлігі ауласына кіре алмай, сыртқа төгуге мәжбүр болды. Өйткені үйдің маңы саз. Да тут вообще тут любая машина провалится. Бұл жерде кез келген көлік батып қалады. Отын қораға да бара алмай отырмыз. Оның үстіне үйіміз ойпаң жерде орналасқан. Бау-бақшада егуге келмейді. Тұрғындардың айтуынша, жаңбырдан кейін аулалар осылай көлкіп тұрады. Жолдар да езіліп жатыр. Электр желілерінің қуаты да жетпей қалады. Жиі сөнеді екен. Слабая энергия в связи с тем, что... Қуат көзі төмен, 220 вольттың орнына 160-170 вольт береді. Бір сөніп, бір жанғанда тұрмыстық техникалар күйіп кетуі мүмкін. Бірлік шағын ауданында тасқыннан зардап шеккен отбасыларға демеушілердің көмегімен 700 үй салынады. Бұл аудан бұрын ендала еді, сондықтан инфрақұрылымы толық жүргізіліп болған жоқ дейді шенеуніктер. Қазір мамандар уақытша арық қазып, жолдарға қиыршық тас төсеп жатыр. Ал негізгі жұмыс келер жылға жоспарланған. Келер жылға ПСД жасалып жатыр. Одан кейін келер жылдан бастап бізде жаңағы суағарлар жасалатын болады. Жаңа аудан болғандықтан электр қуаты ол жерде қосылған, бірақ қазіргі таңда электр қуатының кернеуін қайта бөлу бойынша, яғни барлықтарына бірдей бөлу үшін сол жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы осы айдың соңына дейін толық жасалып болады. Қала шетінде жаңадан салынып жатқан шағын ауданда мектеп пен балабақша да болады. Қазір мұнда 300-ге жуық отбасы тұрып жатыр. Қалғаны қазан айына дейін қоныстануы тиіс. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 кезет. Осы жылдың бірінші қыркүйегінен бастап еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жанынан мемлекеттік еңбек инспекциясы комитеті жұмыс істей бастайды. Бұл еңбек заңнамасының сақталуына және жұмыскерлердің еңбек құқықтарын қорғауға мемлекеттік бақылауды күшейтуге толық мүмкіндік береді. Толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын.
Көпшілік өзінің еңбек құқығын біле бермейді. Осының салдарынан опық жеп жатады. Мысалы, Қарағандылық Әсел Сахимова бұған дейін қаладағы ұйымдардың бірінде әкімшілік басқарушы болып жұмыс істеген. Алайда ресми түрде оны дәлелдейтін келісім шарты болмаған. Кейін жұмыстан шығар кезде өзіне тиесілі өтемақыларды алуға жұмыс беруші тараптан кедергілер туындаған. Менің ресми түрде жұмыс істегенім туралы құжатым болмады. Соған қарамастан, менің еңбек құқымды қорғауға болатын білмедім. Бірнеше адам әрқайсымыз жекелей инспекцияға шағымызды түсірдік. Үш күн ішінде мәселеміз қарастырылатын жөнде SMS хабарлама алдық. Кейін жұмыс істеген орныма хаттама жіберілді. Маған алашақ ақшамды толық өтеп берді. Қоғамда осындай мысал етер жайттар жетерлік. Лайықты еңбек жағдайының қамтамасыз етілмеуі, жалақы бойынша қарыздар, өндірістік жарақаттану сынды мәселелер жиі туындайды. Осы орайда биыл елімізде жұмыскерлердің құқықтарының сақталуына мемлекеттік тексеру 7%-ға күшейтілген. Дегенмен жұмыс берушілерді жауапкершілікке тартумен ғана айналыспай, келеңсіздіктердің алдын алып отырса игі, дейді Ермек Әбілдин. Қазақстан кәсіпкерлер және сервистік қызметтер қауымдастығы бірлестігінің төрағасы жаңадан құрылған комитеттің қызметі осы бағытта түзілсе деген пікірде. Бізде енді менталитет былай ғой. Бізде халық көбінесе жаңағы қандай да бір кішігірім заңбұзушылықтар болып жатса, мысалы, оған көз жұма қарайды да, өзінің құқығын қорғай алмайды, заңды білмейді. Барып кәсіпорындарға, үлкен-үлкен кәсіпорындарға, кішігірім жаңа шағын және орта бизнеспен кездесіп, олардың жұмыскерлерімен кездесіп, осы заңдарды түсіндіре айту керек. Еңбек министрлігі осындай өзгерістер енгізілгеннен кейін түзеледі деп ойлаймын. Көш жүре түзеледі дейді ғой. Мамандардың айтуынша, жаңа құрылым еңбек заңнамасының сақталуына және жұмыскерлердің еңбек құқықтарын қорғауға мемлекеттік бақылауды күшейтуге мүмкіндік береді. Бұрын біз енді жергілікті атқарушы органға бағынышты болса, қазір енді тікелей сол жаңадан құрылған комитеттің аумақтық департаменттер болып қайтадан құрылып отырмыз. Біздің пікірімізше, енді жұмысты тікелей бақылауға комитет тарапынан шұғыл шаралар қабылдауға оң ықпалын береді деген ойдамын. Бірақ енді бізді жергілікті атқарушы билікпен де жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Комитет пен оның аумақтық департаменттерін құру, штаттарды жасақтау жұмыстары тамыз айының соңына дейін аяқталады. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау жөніндегі республикалық кеңесте мәлім етілді. 1 қыркүйектен бастап мемлекеттік еңбек инспекторлары штаттық режимде жұмыс істейді. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Егіліков, Сарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кз. Ұлытау облысында 2700-ден астам оқушы республикалық жаппай оқыту қорынан бір реттік көмек алды. Әр оқушыға мектеп формасымен кеңсеге керек жарақтар сатып алу үшін 43407 теңгеден бөлінді. Жезді кенті мен Талдыбұлақ ауылдарындағы көктемгі тасқын кезінде үйлерін су басқан отбасылардың балаларына да тиісті деңгейде қолдау жасалды. Ал облыстық білім басқармасының бас маманы Салтанат Айжанованың айтуынша, жаппай оқыту қорынан берілетін қолдауға ілікпеген оқушыларға да дәстүрлі мектепке жол акциясы арқылы көмек беріледі. Қазіргі таңда республика тарапынан, сосын жаңа өзіміздің жергілікті демеушілер тарапынан көмектер көрсетіліп жатыр. Осы көмекке мұқтаж, бізде 2000-ға жуық бала бар. Соның қазіргі таңда біз көмек көрсетіліп отқан осы жергілікті демеушілерден, кәсіпкерлерден 208 бала көмек алып отыр. Ал республика тарапынан 200-ге бала да тоже көмек алып отыр. Шымкентте ірі магистральды каналдың бойы қоқыстан тазартылды. Аманат партиясының бастамасымен таза бейсенбі акциясы ұйымдастырылды. 22 шақырымнан асатын арнаның бір бөлігі қамтылды. Экологиялық науқанға жастар рухы өкілдері, коммуналдық мекеме ұжымы, депутаттар мен қоғам белсенділері атсалысты. Жағалауға шашылған күл қоқыс жиналып, қураған өскіндер ырқылды. Өткелдің асты да тазартылып, су ағыны қалыпқа келтірілді. Бау-бақша алқаптарына су тартатын канал былтыр толық күрделі жөндеуден өткізілді. Табаны бетондалып, жағасы бекітілді. Партия өкілдері аясында өзге де өзен көлдің аумағын тазартуды жоспарлап отыр. Жоспарсыз жұмыс болмайды ғой. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бізде әр кезең-кезеңмен бұл жүйеге қойылып отыр қазіргі таңда. Әр ауданның әкімшілігімен бірігіп жұмыс жасап жатыр. Сол кісілер бізге мынау аймақ тазалауға, мынау аймақ деген ұсыныс сол кісілерден түсіп жатыр. Бұрынғымен салыстырғанда әжептәуір тазалық болды. Енді осы жұмыстарды жүйелі түрде ары қарай жалғастыратын болсақ, бұл өз нәтижесін береді деген ойдамын. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. 23:00-де сіздермен қайта жолығамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.